Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда Ершат Жаскелеңұлы. Жандин Мирамангелді қызы. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына кезек берейік. Тулешев Қазақстанды басқару жоспарын ең алдымен елдегі тұрақтылықты бұзумен бастамақ болған. Биыл облыс орталығында 3 мектеп пен 1 балабақша жөнделіп жатыр. Өңір басшысы Жаңақала ауданының тұрғындарымен жүздесті. Жергілікті Ақжайық командасы жанкүйерлерінің үмітін ақтамады. Белгілі кәсіпкер Тоқтар Төлешов ел билігін өз қолына алуды жоспарлаған. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті де Төлешовке қатысты істің тергеуінің аяқталуына байланысты өткен баспасөз мәслихатында айтқан болатын. Төлешов Қазақстанды басқару жоспарын ең алдымен елдегі тұрақтылықты бұзумен бастамақ болған. Тіпті мақсатта ол Қырғызстанда 2005-2010 жылдар аралығында болған. Оқиғаларды зерттеген, қажетті материалдар мен куәліктерді жинастырған Қырғызстанға барыпты. Билікке тек жаппай тәртіпсіздіктер мен халықтың наразылығын туғызу арқылы ғана келуге болатын білген ол, бұл әрекеттерді Қазақстанның батысында жасау керек деген ойға келеді. Тергеу барысында мәлім болғандай Тоқтар Төлешовпен бірге бас аяғы 25 адам күдікке ілініп отыр. Ол сыбайластарына елді басып алған соң жоғары лауазымдар уәде еткен. Олардың ішінде бас прокурордың бұрынғы бірінші орынбасары Ілияс Бақтыбаев және оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің экс-жетекшісі Хибратулла Дусқалиевтер бар. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің есігі бүгін журналистер үшін айқара ашық болды. Тіпті Тоқтар Төлешовтің елді басып алмақшы болған жоспары жайында айтып қана қоймай, Төлешовтің тәркіленген жеке заттарын қыруар қару жарағын көрсетіп, кәдімгі көрме ұйымдастырды. Қарап отырсаңыз, Төлешов тек сыра зауытының иегері ғана емес, жоғары шенді Ресейдің еңбегі сіңген қайраткер деген атағы да болған екен. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілінің айтуынша, Төлешов елді басқаруға әбден дайындалған. Ең алдымен билікті басып алудағы жоспарын жүзеге асыру үшін Төлешов бастапқыда елдегі жағдайды тұрақсыз еткісі келген. Осы мақсатта ол 2005-2010 жылдары Қырғызстанда болған жағдайды да зерттеген. На волне спровоцированных акций протеста и массовых беспорядков айдап салу акциялары мен жаппай тәртіпсіздіктер мен қатар ол қазіргі билікке ультиматум қойып, өзін вице-президент етіп сайлауды талап еткісі келген, ал кейін ел басқарғысы келген. Ал дайындық барысы өткен жылы басталған. Осылайша билікке келіп, өзінің қарызынан құтылмақшы болады. 2015 жылы ол сенімді адамдарының біріне ірі сомада қаражат пен құжаттарды Атырау тұрғындарына жер мәселелері бойынша беріп жіберуді тапсырған. Ал кейін олар өз кезегінде сәуірдегі наразылық акцияларының ұйымдастырушысы болады. Өз кезегінде бұл адамдар Атырау қаласында, сәуір айында және Алматы қаласында мамыр айында заңсыз митингілерді ұйымдастырған. Еске салайық, белгілі кәсіпкер Тоқтар Төлешов 2016 жылдың 30 қаңтарында Шымкентте арнайы операция кезінде ұсталған болатын. Тінту кезінде үйінен және жұмыс орнынан қару-жарақ, есірткі заты және оқу құралдары анықталып тәркіленген еді. Төлешовтің ұзақ уақыт бойы шетелдегі братский круг сияқты белгілі қылмыс әлемінің дүкейлерімен байланыста болып, ұзақ уақыт соларды қаржыландырғаны мәлім болды. Тіпті 90 жауынгерден құралған қаруланған топ құрған. Төлешовтің ісі бойынша 25 адам жауапқа тартылып отыр. 300-дей куәгері бар. Ол елді басып алған соң сыбайластарына жоғары лауазымдарды уәде еткен. Олардың арасында аттары белгілі бас прокурордың бұрынғы бірінші орынбасары Ілияс Бақтыбаев пен оңтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің экс-жетекшісі Хибратулла Досқалиев те бар. Бақтыбаев пен Досқалиев Төлешовтің билікті күштеп алу дайындық әрекеттерін, жоспарларын білген және оларды толығымен қолдаған. Мынау мемлекетті күштеп алғаннан кейін олар мемлекетте Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының төрағасы Бақтыбаев және Досқалиев ішкі істер министрлігінің лауазымдарына тағайындалу жоспарланған болатын. Осылайша Тоқтар Төлешовке қатысты қылмыстық істі тергеу аяқталды. Тергеу Төлешовтің бірқатар ауыр қылмыс және аса ауыр қылмыс жасағанын анықтаған. Сонымен қатар Төлешовке трансұлттық қылмысты, қоғамдық қылмысты қаржыландырған, тұрақты қарулы топты құрған, басқарған деген күдік тағылып отыр. Іс сотқа жіберілді. Жоқ дегенде бұл қылмыс үшін Тоқтар Төлешов 15 жыл бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің ветеринария туралы заңына өзгеріс енгізіп, өз ауласында мал союға тыйым салу керек. Ет одағының төрағасы осындай ұсынысты алға тартады. Бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында Қазақстанның ет саласындағы кәсіпорындарда орын алып отырған проблема бойынша кеңес өтті. Кәсіпкерлердің айтуынша, ендігі 3-ші ай ет өндіретін кәсіпорындар өз өнімін Ресейге экспорттай алмай отыр. Бұған Ақтөбе, Атырау, Қарағанды өңірлерінде тіркелген пастереллез ауруы себеп болуда.
Осыған орай көрші Ресей Қазақстаннан келетін ет және мал шаруашылығы өнімдерінің кіргізуге уақытша шектеу қойған. Бұл отандық ет өндірушілерді 3 миллиард теңге пайдадан қағып отыр. Болашақта мұндай жағдай орын алмас үшін елде мал сою тәртібін реттеу қажет дейді мамандар. Енді ауылда мал өсіріп, оны сатып күн көріп отырғандарға қойылатын талап күшейтілмек. Мы говорим о том, что продукция, которая забивается в личных подсобных... Жеке шаруашылықтағы өнімдер нарыққа жиі әкелінеді. Бүгінгі ветеринария туралы заң өз ауласында мал союға рұқсат берген. Ешбір санитарлық талаптар сақталмайды. Бізде бұл өнім базарға түсіп, қандай да бір аурулардың тарауына жол береме деп қорқамыз. Бәріңізге мәлім, соңғы айда сібір жарасы осылай тараған. Сондықтан біз өз қажеттілігі үшін де ауласында мал союға тыйым салуды ұсынамыз. Бұл ветеринарлық қауіпсіздікті сақтау үшін керек. Бір оқиғадан біз осы салаға салынған ауқымды инвестицияны жоғалтуымыз мүмкін. Батыс Қазақстан облысы әкімі Алтай Көлгінов осы апта соңындағы жұмыс күнін Жаңақала ауданына арнады. Ауданға жұмыс сапарымен барған аймақ басшысы ауданда мал шаруашылығымен айналысып жүрген шаруа қожалықтарының иелерімен, кәсіпкерлерімен кездесті. Ауданға салынып жатырған жолдың құрылысымен де танысты. Араптаның соңында дәстүр бойынша аудандардың әлеуметтік жағдайымен танысатын аймақ басшысы бұл жолы аттың басын Жаңқалаға бұрды. Алдымен облыс әкімі Қызылова ауылы маңында ауданда мал шаруашылығымен айналысып жүрген шаруа қожалықтарының иелерімен кездесті. Ауданда ұзын саны 1086 кәсіпкерлік субъектісі бар. Одан бөлек 452 шаруа қожалығы жұмыс жасап тұр. Мал шаруашылығымен айналысып 4 түліктің басын көбейтуді көздеген аудан тұрғындары үшін судың тапшылығы қиындау болып тұр. Ал биылғы жаңбырдың мол болуы шаруаларға біраз қарасқанға ұқсайды. Өзекті мәселенің бір осы су мәселесі. Биылғы жылы жаман емес судың келуі, былтырғы жылы су болған жоқ, барлық облыс бойынша да білесіздер. Енді биылғы жылы 175 миллион су алып, жаңағы жайық өзен арқылы Орал көшім суландыру жүйесі арқылы. Аудандағы басты қиындық судың тапшылығы. Қазіргі таңда көлтабандарға су жіберетін қақпалар істен шығып, келген суды ұстап қалу қиынға соғып тұр. Ал келген суды уақытылы ұстап қалмағасын, далалық жерлердегі мал азығы да азаятыны сөзсіз. Бірақ биылғы табиғат жер ананы төлдетіп тұр. Шөптің шығымы жақсы. Ең бірінші кезекте қарасу төрт құлақ осы керек па бірінші? Бірінші кезекте осы лиман. Ал сосын қайсысын жасаймыз? Осы лиман бар, сосын жаңағы 42-ші лиман деп отырмыз. Сосын енді 42 бар, сосын 56 бар пятимарда. Сіз ауданның даму жоспарына бекіттіңіз ба осында, Лаврашевич? Даму жоспарының ішінде жоқ. Қосу керек осыны. Жоспарда тұру керек қой. Биыл сіздің құжатыңыз жоқ мысалға. Құжат жоқ, қаражат сұрай алмайсыз. Бүгінде аудандағы шабындық жерлер қарасу, төрткұлақ, барпел көлтабандар арқылы суландырылады. Бұл суландыру жүйелері сонау кеңес үкіметінен бері жұмыс жасап тұр. Тек қақпаларына ғана жөндеу қажет. Қақпалары, каналдары тозығы жеткен. Судың шығыны, су бергенде шығыны көп. Себебі деген қақпа ұстамағасын жан жаққа көп шашылады. Сосын су беру мерзімі көбейеді. Сонда қиындықтар бар. Аймақ басшысымен кездескен шаруалар осы су мәселесін бір жөнге келтіруді сұрады. Шаруалар бүгінде мал азығын жинауды бастап кеткен. Далада қызу жұмыс жүріп жатыр. Жұмыс жақсы, жүріп жатыр жайлап. Тек құрттай жаңбыр бермей жатқан болмаса, бұлай жалпы енді жүріп жатыр. Биыл шөптің де шығымы жақсы. Жаңқала ауданында болған аймақ басшысы аудан орталығында жұмыс жасап жүрген кәсіпкерлермен де кездесіп үлгерді. Мысалы, аудан орталығынан автокөліктерді жөндеу кешенін ашып қойған Данияр Сапаровтың жұмысына сұраныс күшті. 2015 жылы ашылған шағын кәсіпорында бүгінде 10 адам жұмыс жасайды. Бұл жерде автокөлікті жуу, қосалқы бөлшектерді жөндеу, дәнекерлеу цехтары бар. Жас кәсіпкердің ісіне аймақ басшысы сәттілік тіледі. Жайлап істеп келдік, 2 жылдан бой істеп тұрып, ашылып 15-те. Неше жұмыс орны ашылды сізде? Төрт орын, пока сервис, мойка, кафе, шиномонтаж. Жаңқала ауданында болған облыс әкімі Алтай Көлгінов осы ауданға апаратын жолдың құрылысымен де танысты. Биыл осы ауданға қарасты жолдың 24 шақырымы жөндеуден өтеді. Бұл үшін бюджеттен 1 миллионның үстінде қаражат бағытталған. Жұмыс бүгінде басталып та кеткен. Бірінші тұрған мәселе бұл су. Ауыз суы ауылдардағы, сонымен қатар егін шаруашылығына жеткізетін су. Шөп шабындыққа қажетті су, мал шаруашылығын дамыту үшін оған да су керек. Енді біздің осы оңтүстік аудандар суға тапшы, ол бізге белгілі. Осы мәселені біз қазір тиісті мемлекеттік органдармен, министрліктермен жұмыстануды бастадық. Үкімет мүшелері және біздің депутаттарымыз парламенттің оларды қолдау көрсетіп отыр.
біраз алға жылжуымыз бар. Аудан шаруалары сұраған су қоймаларының қақпаларын жөндеуден өткізу ісімен басқа да мәселелер күн тәртібіне алынып, жоспарға енгізілетін болады, деді сапар соңында облыс басшысы. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша білім ордаларын жөндеу жұмыссыздықты сейілтуге септігін тигізуде. Бұл жөнінде жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі хабарлап отыр. Биыл облыс орталығында 3 мектеп пен 1 балабақша жөнделіп жатыр. Осы жұмыстарға екі қолға бір күрек таппай жүрген жандардың күші тартылып, жазғы маусымда оларға мемлекеттік бағдарлама мен еңбекақы төлеу мүмкіндігі қарастырылыпты. Тілші бейнематериалында толығырақ. Жаз мерзімінде балалар демалыста жүргенде жаңа оқу жылына дейін мектептерді қалыпқа келтіру жыл сайынғы алға қойылған міндет. Бірақ барлық білім ордаларын жөндеуге қаражат табыла бермейді. Қаламызда 30 шақты жаңғыртуды талап ететін білім беру нысаны болса, биыл соның 4-еуіне ғана қаржы бөлінген. Нәтижесінде жұмыссыз ретінде тіркеуде тұрған 100-ге тарта жан еңбекпен қамтылыпты. 2016 жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша нөмірі 39 мектепте күрделі жөндеу жүргізілуде. Бұдан өзге нөмірі 33 Орленок мектепке дейінгі ұйымында да жөндеу атқарылып жатыр. Нөмірі 39 мектепте 22 адам жұмыспен қамту орталығының жолдамасымен еңбек етіп жатса, 33 бөбекжайда 30 адам жұмыспен қамтылды. Мердігерлер қазіргі таңда бастаған жұмыстарының 30-40% орындаған, қалғаны алғашқы қоңырау соғылған сәтке дейін толық аяқталуы тиіс. 1936 жылы бой көтерген Мұстахым Ықсанов атындағы нөмір 36 мектепте жергілікті бюджеттен бөлінген 160 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүріп жатыр. Келісім шарт бойынша мердігерлерге 6 ай мерзім берілген, ғимаратты жаңғыртуға 65 адамның күші тартылып отыр. Ескі жағында бүкіл ненің бәрі ауысады. Полы, төбесі ауысады, есік терезелері бәрі түгел ауысады. Жаңа жағында частичный ремонт, то есть есік терезесі, отопленилері ауысады болды. Бұдан өзге облыс орталығындағы екінші мектепте де кен өндіруші кәсіпорнының қаржыландыруымен жөндеу ісі атқарылуда. Осылайша биыл шаһарымызда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы жұмыссыздық деңгейін төмендетуге бағытталған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Сот шығындары мемлекеттік бажбен іс жүргізуге байланысты шығындардан тұрады. Осы ретте сотқа жолданған әрбір талап арызға мемлекеттік баж жарнасын төлеу міндетті болып саналады. Мұндай ақпарды өңір прокуратурасы да ескертуде. Мемлекеттік баж салығының бекітілген пайыздық мөлшерлемелері мемлекеттік баж салығын төлеген кездегі әрекеттегі республикалық бюджетте заңмен бекітілген айлық есептік көрсеткішке байланысты есептеледі. Ал алимент талап ету, қылмыстық іс арқылы орын алған материалдық шығынды төлеу, қылмыстық істе азаматтық талап қою, еңбек қызметіне байланысты өзге талаптар бойынша жолданған істерге баж салығы төленбейтіндігін еске саламыз. Азаматтарға кез келген уақытта үйінен кентесінен шықпастан интернет желісіне кіріп, сот кабинет арқылы сотқа электронды түрде талап арыз, шағым өтініш беруге, мемлекеттік баж салығын онлайн режимде төлеуге, сот құжаттары мен жалпы сот ісіне қатысты барлық құжаттарды осы тәртіп арқылы қадағалап отыруға болады. Пайдаланушының қалған уақытында сот құжаттарын қарауға, іс бойынша сот актілерін басып шығарып алуына мүмкіндігі бар. Қадірменді көрермен, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар. Енді бала тууына берілетін жәрдемақыны бір ғана өтінішпен рәсімдеуге болады. Бала өмірге келген сәттен бастап ата-анасының бірі бір жолғы жәрдемақы алуға және бір жасқа толғанға дейінгі бала күтіміне байланысты әлеуметтік төлемдерге қақысы бар. Енді бұл жәрдемақыларды азаматтарға арналған мемлекеттік корпорациясының фронт-офистерінде электрондық үкімет порталы арқылы бір ғана өтініш беріп рәсімдеуге мүмкіндік бар. Азаматтарға арналған мемлекеттік корпорациясының филиалы ата-ананың электрондық цифрлық қолтаңбасы болған жағдайда өз-өзіне қызмет көрсету секторларында немесе үйде отырып аталған жәрдемақыларға өтініш беруге мүмкіндік ашып отыр. Электрондық үкімет порталы арқылы берілген өтініш жәрдемақы тағайындау туралы шешім қабылдайтын зейнетақы төлеу жөніндегі орталыққа автоматты түрде жіберіледі. Бұрын бұл қызметті алу үшін азаматтар аталмыш жәрдемақыларды тағайындауға қатысатын барлық мемлекеттік органдарға өзі бару қажет болатын. Айтпақшы, бір жасқа дейінгі бала күтіміне байланысты әлеуметтік төлемдерді өз бетінше формула арқылы есептеу де болады. Ай сайынғы төлем көлемі соңғы 24 айдағы орташа айлық кірісті 0,4 кірісті алмастыру коэффициентіне көбейту арқылы анықталады. Мысалы, соңғы 2 жылдағы орташа айлық табысыңыз 60 мың теңгені құраса, онда ай сайынғы төлем көлемі 24 мың теңгені құрайды.
Ақтөбеде дәрі шығаратын цех ашылды. Ақтөбедегі фармацевтика зауытында және цех іске қосылды. Онда капсулы түріндегі дәрі-дәрмек дайындалады. 2012 жылы ашылған зауыт бұған дейін мия тамыры шәрбәтімен пиртусин шырынын шығарып келген еді. Жылына 300-400 құтты сұйық дәрі ішкі нарыққа шығарылады. Жобаға бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы қаржылай қолдау көрсетілген. Енді жаңа цехта дәрінің 4 түрі дайындалады. Өндіріс толық қуатта жұмыс істесе жылына 3 миллион капсула шығарылады. Халықаралық стандартқа сай өнім дайындайтын желі Үндістаннан әкелінген. Зауытта арнаулы білімі бар 50-ден астам кәсіпқой маман еңбек етеді. Біздің басқа зауыттардан ерекшелігіміз дәрі-дәрмек бағасы төмен. Сапа жағынан да бәсекеге төтеп бере аламыз. Әлемдік стандарттарға сәйкес дайындаймыз. Болашақта желіні кеңейтіп өнім түрін көбейтеміз. Жақында қатты таблетка түріндегі дәрілер шығарылатын болады, дейді зауыт өкілі. Орал қаласында ұрлық қарлық саны артып отыр. Өзгенің мүлкіне қол сұғып оңай олжаға кенелу қылмыстарының 52% ашылмаған. Оның тең жартысында тұрғындар аңғалдық пен үй жайын бағалы мүлкін қараусыз қалдыру салдарынан ұрық қарға жем болып отырғандығы анықталыпты. Сондықтан осы бағытта прокуратура қызметкерлері ведомствоаралық жиын өткізіп, тәртіп сақшыларына арнайы жоспар ұсынды. Бұл жоспарда құқық бұзушылыққа тосқауыл қою мәселесін қатаңдату тапсырылған. Ведомствоаралық жиынға жергілікті полиция қызметкерлері, құқық қорғаушылар мен қадағалаушы орган өкілдері қатысты. Қаламызда жиі қылмыс тіркелетін аудандар бар. Осы аумақтарда қосымша қауіпсіздік шараларын күшейту мәселесі күн тәртібінде қаралды. Тіркелген қылмыстың 54%-ын ұрлық фактісі құрайды екен. Шынында да тіркелген әр екінші қылмыс ұрлық болып тұр. Қазіргі кезде жасалған сараптаманы ескеріп есептейтін болсақ, облыстағы тіркелген қылмыстардың 70% қалаға тиесілі. Әр үшіншісі ұялы телефон ұрлығына қатысты. Төртінші ұрлық қоғамдық көліктердің ішінде орын алған. Осы жылдың 6 айында қалада 5000-нан аса құқық бұзушылық тіркеліп, қылмыс саны өткен жылмен салыстырғанда артыпты. Соның ішінде қоғамдық орындарда тіркелгені 5,5%-ды құраса, басым бөлігі қала орталығында орын алғаны анықталып отыр. Бұл барысында қаланың қай аумақтарында ұрлық қылмысы көп тіркелетіндігі анықталды. Бұл жаңағы аса атап айтқанда Құрманғазы, Мұхит көшелері секілді, сонымен қатар қандай орындарды, яғни көп тіркелетін және қандай уақытта көп орын алатындығы анықталды. Талдау барысында анықталғаны бұл ұрлық қылмыстардың 70% бұл жаңа күндізгі уақыттарда орын алатындығы бізбен анықталып отыр. Қалған 30% бұл жаңағы түнгі уақыттарда орын алып отыр. Сондай ақ тіркелген фактілердің әр екіншісі қылмыстық істер. Ведомствоаралық жиын соңында прокуратура мен ұрлық қарлықтың алдын алу бағытында құрылған жоспар бекітуге ұсынылды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравырев, ТДК Хырдайка, телеарнасы. Жер қатынастары төңірегіндегі дау сот тәжірибесінде жиі кездеседі. Бұл істерде азаматтардың құжаттарға немқұрайлы қарауы басты қиындықтар қатарында, дейді мамандар. Осы орайда сот және мемлекеттік орган өкілдері жер қатынастарына байланысты туындайтын дауларды дөңгелек үстел барысында бірлесе талқылады. Отырыс барысында анықталғандай, өткен жылы жер дауы бойынша 58 азаматтық іс қаралса, биылғы жарты жылдықта 30 іс өз шешімін тапқан. Жерді игеру, шекараны анықтау, орналастыру, телім құны мәселелеріндегі түсінбеушілікті жиын барысында құзырлы орган өкілдері кеңінен талқылады. Мамандардың айтуынша, жер қатынасын қамтитын сұрақтар әлі де толастамақ емес, сондықтан аталмыш жиындарда өз өзектілігін жоймайды. Сот жүргізу кезінде жаңағыдай туындайтын мәселелер бойынша жаңағы мәселелер талқыланып отыр. Жаңағыдай учаскелерінің бір-біріне шекараларын жаңағы анықтай алмай жатырған жаңағыдай мәселелер болып жатады, туындап жатады даулар. Жаңағыдай екі көршінің және тағы басқадай осындай сұрақтар бойынша сотқа жүгініп жатады. Орал қаласында кептеліс салдарынан жол көлік оқиғаларының саны көбейген. Ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметінің хабарлауынша, бұған жүргізушілердің сақтық шараларына жіті мән бермеуі себеп. Қалың кептеліске етерінбеген жүргізушілердің бүгінде жүйкесі шықарып, ара қашықтықты сақтамаудан бір-біріне соқтығысу жиілеп отыр. Салдарынан тар жолдардың бойында қаңтарылған көліктер қозғалысты тіптен бұғаттап тастайтын жағдайды мүшкіл қылып отыр. Тілшіміз толықтырып берсін.
таңғы түскі және кешкі уақытта басты жолдарда көлік қарасы қалынғайды. Қазір жөндеуге орай қосымша жолдарда да қозғалыс сейілмейтін болған. Жол бойында ең тіресіп, қарғадым жерге әрең жылжыйтын көліктер абайсыздықтан бір-біріне түйіссе қозғалыс тіптен шектеліп қалады. Осындай жағдай қазір Петровский мен Мәметова көшесінің бойында қалыпты жағдайға айналған. Біздер көліктер жиі қозғалатын уақытта қолдан реттеушілерді жолға қоямыз. Сондай қазіргі кезде жол белгілері де тиісті деңгейде орнатылған. Тұрғындар тарапынан көбінесе ереженің жиі бұзылуы тұрғысынан көптеген арыздар келіп түседі. Ондай уақыттарда патрульдік полиция арыз түскен мекенжайға барып мән-жайды анықтайтын болады. Жолдардағы жөндеуге орай жол сұлбасы өзгерген қоғамдық көліктердің жаңа аялдамалары пайда болған тұғын. Инспекторлар кейбір жолда қозғалысты қолдан реттейтін болған. Мен осы жерде жолды кесіп өте алмай тұрмын. Себебі көліктер өте көп. Негізінен универмаг маңындағы аялдамадан мінуім керек еді. Ол жерде қауіпсіз. Қазір тіпті жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Кептелісте өте қалың. Осының бәрі жаяу жүргіншілерге де үлкен қатер мен қиындық тудырып отыр. Қазірден бастап жүйкесі жұқарған жүргізушілерге кептеліске бейімделуден басқа амал жоқ. Өйткені жөндеуге жабылған жол жақын аралықта ашылмайды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК Хрыка, телеарнасы. Үстіміздегі жылдың 7-ші мамырында тұтынушылар құқығын қорғау мәселелерден қатысты Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен толтыруларды енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң күшіне енгелі бері тұтынушылардың құқықтарын қорғау басымдылыққа беріліп келеді. Мәселен, тауарды қайтарып беру мерзімі тауарды сатып алған күннен бастап 14 күнтізбелік күннен 30 күнге дейін ұзартылды. Сондай-ақ енді кез келген сауда нысандарында тұтынушы сурет немесе бейне түсірілімді жүргізуге құқылы. Мәселен, тұтынушы тауар бағасына күмән тудырған жағдайда оны тікелей суретке түсіріп алып, жедел түрде құқық қорғау органдарына арыздан алады. Бұдан бөлек тұтынушы қажетті тауар жөніндегі ақпаратты, оның өнімінің сапасы туралы мәліметті сол жерде алуға құқығы бар. Ал болмаған жағдайда жедел арызданып тиісті органға шағымданып шарасын қолдана алады. Мұндай өзгерістер мен толықтырулар тұтынушыларға көрсетілетін қызметтер мен ұсынылатын тауарлардың сапалы болуын, олардың халық игілігіне жұмсалуын сапалы қылуды қамтамасыз ету мақсатын меңзейді. Егер де тауарлар азық-түліктік болсын, азық-түліктік емес болсын, тауарлар тұтынушының жаңадай сақталу мерзімі бұзылып, немесе оның техникалық регламент талаптарының жаңадай орындалмай сатылса тұтынушыға, немесе авторлық құқығын бұза отырып тұтынушыға сатылған жағдайда, бұндай жағдайда азық-түліктік болсын, азық-түліктік емес болсын, тауарлардың кері қайтару, ақшасын қайтару, айырбастау мерзімі, немесе онда кемшіліктерді жою мерзімі 30 күн. Заң бойынша 30 күн. Эламет кезет құрылғыларын тиімді бағалары акциясымен сатып алыңыз. Орал қаласының Әбілхайыр хан даңғылы 153 мекен жайында орналасқан талап нөмірі 22-ші дәріханасында медициналық көрме ашылды. Аталмыш көрмеде Элатом құрылғылар зауытына домашний доктор сериясымен шығарылған физиотерапиялық құрылғылар халық назарына ұсынылып отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Үйден шықпай-ақ физиоем қабылдау. Қазіргі таңда Элатом құрылғыларының арқасында осындай мүмкіндік туып отыр. 14 жылдан бері халыққа өз көмегін тегізіп келе жатқан зауыт өнімдері жоғары сұранысқа ие. Ең танымал Алмақ құрылғысының остеохондроздан зардап шеккен жандарға берер жәрдемі зор. Аппарат Алмақ 01 воздействует на организм бегущий магнит. Алмақ 01 аппаратының магниттік әсері қан айналымды жақсартады. Сүйек тіндері мен буын ауруларында артрит, варикоз, гастрит, остеохондроз бен омыртқа ауруы және 70 түрлі қан тамыр ауруларын емдеуге пайдасы зор. Отбасы мүшелері түгел пайдалануына болатын бұл құрылғылар дәрі-дәрмекке тәуелділіктен құтқарады. Осы жақында келген мына аптекаға келдім, мына аппаратты енді көріп отырық жаңа келіп жатқандарын. Енді түсіндірген аппараттай жақсы сияқты, соны енді қарап, несін енді бір қалды келесі сол алатын сияқты біз. Үйден емделуге таптырмас керемет құрылғылардың бірі Унилор. Аппарат Унилор используется для лечения. Унилор сылқын тию, тыныс мүшелері, құлақ мұрын ауруларын емдеуде қолданылады. Тамақты шаятын, мұрынға егізетін, аллергия кезінде қолданатын бірнеше тілімшелі бөлігі бар. Барлық құралдар тиімді бағалар акциясымен сатылады. Аталмыш көрме 11 шілдеден 14 шілдеге дейінгі аралықта өтеді. Мекенжайы Әбілхайыр хан даңғылы 153 нөмірі 22 дәріхана.
Батыс Қазақстан облысындағы татар халқының саны бүгінде 8 мыңдай. Өткен демалыс күндері Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өту аясында Орал қалалық мәдениет және демалыс саябағында татар халқының ұлттық мейрамы Сабантой тойланды. Салтанатты шара барысында халықтық әндер шырқалып, олардың ұлттық дәстүрлері ұлықталды. Сюжетте толығырақ. Сабантой тек көктем науқанының бітуін ғана көрсетіп қоймай, сонымен қатар татар халқының мәдени байлығын, ұлттық дәстүрін насихаттауға арналған. Мәдени шара татар мәдени орталығы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өтті. Сахна шымылдығы театрландырылған қойылыммен түріліп, татар мәдени орталығы қоғамдық бірлестігінің белсенді мүшелерін марапаттаумен жалғасты. Әрбір Егіз-егіз біткеден кейін міндет түрде әр уақытта осындай тойларды тойлап отырған. Өйткені біріншіден егін жақсы шықсын деп, екіншіден сол еңбегін барақтасын деп. Соны мінекей әлі күнге дейін жалғастырып келе жатыр. Бүгін тамаша мейрам татар халқының осында жинап, бұл Сабантой деген, Сабан деген бұл енді орысша айтқанда тоқа дейміз, той той ғой. Сондықтан да мына тамаша той. Ұрпақтар сабақтастығының мерекесі атанған Сабантой жыл сайын еліміздегі халықтар достастығының жарқын көрінісі болып келеді. Өңірімізде 22 жыл қатарынан ерекше сән салтанатпен тойланып жүрген мейрамға еңкеген кәріден еңбектеген балаға дейін келді. Концерттік бағдарлама барысында ұлттық билер биленіп, әуелете ән шырқалды. Сабантойға жиылған көпшілікке арналып түрлі спорттық ойындар ұйымдастырылып, ұлттық тағамдардан дәм татылды. Татар халқының қолөнер бұйымдарының көрмесі де назардан тыс қалмады. Көркемсөз шеберлерінің асқан тебіреніспен оқыған татар халқының ұлы ақыны Ғабдулла Тоқайдың өлеңдері де көпшілік жүрегін тебірентпей қоймады. Қадірлі милетташтар, Сабантой байрамы құтлы болсын. Бұл Сабантой мейрамы, бұл татар халқының ежелден келатқан дәстүрлі мерекесі. Бұл татар халқының өте жақсы көретін мейрамдарының бірі. Бұл тек қана татарлар ғана емес, басқа Азия халықтарды бұл күнді атап өтеді. Сізді бүгінгі Сабантой мейрамымен құттықтаймыз. Сізге денсаулық, бақыт бәріңізге тілейміз. Айта кетерлік, бүгінде Сабантой мерекесі ЮНЕСКО-ның мәдени мұра жауһарларының қатарында. Өзге ұлт пен ұлыс өкілдері секілді татар халқы да еліміздің жарқын келешегі үшін қызмет етіп, тату-тәтті өмір сүруде. Қуанар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралдың ақжайық футболшылары тағы да жеңіліске ұшырады. Бұл жолы өз алаңында жерлестеріміз Елорданың Астана командасын қабылдаған болатын. Лига көшбасшыларына төтеп бере алмаған оралдықтар бүгінде турнир кестесінің соңғы орнына әрең ілігіп тұр. Толығырақ алдағы сюжетте. Ақжайық футболшыларының табло көрсеткішін өзгертпегендеріне бір айдай уақыт болды. Қарсыластарына соққан голы қиыс кетіп, әйтеуір бірде-бір ұпай бұйырмай ақ қойды. Бұл жолы Премьер Лиганың көшбасшылары Астана командасын қабылдаған жерлестеріміз алғашқы соққыға төтеп бере алмады. Алайда Ақжайық сапынан Педрик Гавидарица есепті теңестірді. Осы соғылған доптан кейін ақжайықтықтар алға ілгерілей алмады. Ал қонақтардың үсті-үстіне қарша жаудырған голдары оралдықтар қақпасына дөп түсіп, есеп 5-1 мен елордалықтардың жеңісімен аяқталды. Хорошая игра, болельщикам понравилось, я думаю, это самое главное. Ойын жақсы өтті, жанкүйерлерге ұнады. Бастысы Ақжайық командасына тізгін бермедік. Жеңген әрине бізге ұнайды. Келесі ойынға да дайынбыз. Ну, конечно, мы дали все от себя. Біз күрестік, бар күшімізді салдық. Астана дегенмен бізден күштірек болды. Кездесуден соң өткізілген баспасөз конференциясында екі тараптың бапкерлері ойын жөніндегі көзқарастарын ортаға салып, тілшілер сауалына жауап берді. Менің командамда 15-16 лайықты ойыншы бар. Олар қойылған кез келген тапсырманы абыройлы орындай алады. Жаста болса, намысты қолдан бермейді. Проиграли, я думаю, не. Біз алдын ала берілген жоқпыз, жеңілгенімізді мойындаймыз. Шеберлік аз болды, жақсы ойын көрсету үшін не жетіспейтіндігі бүгінгі ойында айқын көрінді. Ақжайық командасының кезекті кездесуі 16 шілде күні талдықорғандық жетісу командасына қарсы өтеді. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары осымен тәмамдалды. Қадырмен дағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келес кездескенше аман сау болайық.
Ауара идемеушесі Мирель терафабрикасы. Мирель – бұл тимді бағалар мен жақсы сапа. Қарагузен тондары 200 мін тенгеден баста. Австралиялық мутон тондары 50 мін тенгеден баста. Күртешелер 16 мін тенгеден баста. Пәлтелер 30 мін тенгеден баста. Біздің мекен жайымыз Зенет Мәдениет үйі Сарайшық көшесі 27-1. Байланыс телефоны 8-776-910-82-82. ТДК 42 телеарнасы 12-ші шілдеге арналған ауарай мәліметін ұсынады. Орал қаласында +19, +28 градус. Ақтауда +18, +27 градус. Ақтөбе қаласында +21, +32 градус. Атырауда +22, +30 градус. Көкшетау қаласында +16, +25 градус. Қостанайда +15, +27 градус. Қызылорда қаласында +25, +37 градус. Павлодарда +18, +24 градус. Петропавл қаласында +16, +25 градус. Талдықорғанда +16, +28 градус. Тараз қаласында +19, +32 градус. Өскемен қаласында +17, +27 градус. Қарағандыда +17, +23 градус. Шымкент қаласында +22, +34 градус. Алматыда +19, +30 градус. Елордамыз Астана қаласында +17, +24 градус.